Assalamu alaikum, kadirmen tügürermen. Tikelei eferde jañalıktar studiyada Almat Hamid. Dağdarısta da damu qarqının saqtay aldı. Almat oblısı ekonomikalıq körsetkişter boyunşa aldıñğı törttikte. Bul turalı bugün ökmet otırısında belgili boldı. Onda elimizdiñ qañtar mamır aylarındağı alumettik ekonomikalıq damu qaraldı. 2020 yılının 5 ayının korkutusu boyunca 4 önerde yengiz kışkere boyunca elementik ekonomik damının ozı karpanın kamtaması zetkilgen. Bu karavandı Solstuk Kazakstan, Almaty, Jane Kostanay oblıstan. Öte jaksın. Облыс озық төрттікке экономикадағы оң көрсеткіштермен еніп отыр. Негізгі салаларда өсім бар. Атап айтсақ, өнеркәсіп өндірісі 5.2, ауыл шаруашылығы 2.2, құрылыс жұмыстары 3.6%-ға өскен. 354-те 6000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 168 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл туралы облыс әкімі Амандық Ғабасұлы үкіметтің онлайн отырысында баяндады. Жұмыспен қамтудың жол картасының іске асыруға облысқа 109,2 миллиард теңге бөлінді. Жоспарланған 977 жобаның 958-інде жұмыс толық басталды. Бағдарлама аясында оның 10 мың жұмыс орны құрылып, оның 5 мыңнан астам жұмысшылар жұмыспен қамыту орталықтары арқылы бағытталды. 5 айда Алматы облысынан мемлекет бюджетіне 203,2 миллиард теңге түсім түсті. Оның 107 миллиарды жергілікті қазынаға құйылды. Мемлекеттен бөлінген 233 миллиард теңгенің 97% игерілді. Қалған қаражат жыл соңына дейін 100%-ға орындалады. Осы қарқынды ұстап тұру керек. Әкім жауапты тұлғалардан жұмыста баяулатпауды талап етті. Басты мәселе баспана беру, жоспардағы нысандар, мақсатты бөлінген қаржыларды игеру. Амандық Ғабасұлы басымды бағыттарды да тізді. Инвестпортфельдегі жобалар іріктелді. Тұрақтандыру қорына 2 миллиард теңге бөлініп, әлеуметтік маңызды тауарлар бағасы арықтандырылды. Ауыл шаруашылық саласында да ілкімді істер көп. Егіншіліктегі екпінді жұмыс бәсеңсімеуі тиіс дейді өңір басшысы. Еккен егіннің бәрін дұрыстап өсіру керек, и собрать урожай. И самое главное перерабатывающая промышленность. Қайта өңдеу өнеркәсібін қолғалар кез туды. Өйткені өңірде шикізат көзі көп. Тек жолын тауып, жобаны іске асыру керек. Қарапайым экономикамен ақ ірістерге жол ашуға болады. Осылай деген облыс әкімі бұл шаруаны қолға алуды жауаптыларға тапсырды. В этом году то, что мы сдаем объекты. Биыл біз Алацем сияқты жобаларды тапсырсақ, келесі кезекте Жетісу қойысында жобаларды бастауымыз керек. Осындай ірі жобаларды салып, іске қосуға тиіспіз. Жайзыра Исаева, Жаслан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолуы. Бүгінде әлемде 7 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Италияда иммунитет мобильдік қосымшасы сынақтан өткізіле бастады. Тұрғындар бағдарламаны ұялы телефонға орнатып, жеке ақпараттарды енгізуі қажет. Мекен жай міндетті. Қосымша арқылы тұрғындардың бір-бірімен байланыста болғаны тіркеледі. Кейін автоматты түрде Bluetooth кодтары алмасады. Егер коронавирус смартфон иелерінің бірінде табылса, бағдарлама өзінің барлық соңғы байланыстары туралы хабарлайды. Осылайша індетті жұқтырған азаматпен қарым-қатынаста болғандар анықталады. Атаулы мобильді бағдарлама қазір итальян және ағылшын тілдерінде қол жетімді. Алдағы уақытта өзге тілдерге де аударылады. Ал Шанхай ғалымдары коронавирусты жоятын дәріні клиникалық сынақтан өткізе бастады. Бұл препаратты ғалымдар жануарларға қолданып көрген екен. Нәтижелі болыпты. Енді адамдарға әсерін байқамақ. Еске салайық, зерттеу жұмыстары биыл қаңтар айында басталған. Егер бұл дәрінің тиімділігі дәлелденсе, ол коронавирусқа қарсы вакцина ретінде қолданылады. Орталық және оңтүстік Қытайда толассыз жауған жаңбырдан 1 миллион 760 мың адам зардап шекті. 9 адам қаза тауып, тағы 5-еуі із-түссіз жоғалған. Нөсерден елдің 8 провинциясы мен автономды аудандарындағы 900 ғимарат қирапты. Тағы 13 мыңнан аса нысан зақымдалған. 114 мың гектар егістік жер бөлініп, ел экономикасы 28,8 миллиард юан көлемінде шығынға ұшырапты. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы.
Биыл жетісулық ақын Жұматай Жақыпбаевтың туғанына 75 жыл. Поэзия қағаны әлі де халық жадында. Самғарлы азаматтың артында қалдырған мұрасы кейінгі буынға өлшеусіз сый. Рухани азық, оның жалынды жырлары жас ұрпақ ұмытқан емес. Бұл Секен Тұрысбековтің Жұматай атты күйі композитор тұлғаға арнап арнайы шығарыпты. Күйде ақынның парасаттылығы, мінезі, туып өскен өлкесі мен кене жирен тұлпардың шабысы ұштастырылған. Автор бұл күйді әлі де дамытатынын айтады. Жұматай Жақыпбаев та ән шырқап күй тартатын. Оның Ләйлә келген, Заида көрген, Жұматайдың жұппасары, Қажытай атты төрт күйі бар. Жұматай күйге құмар, күйге ғашық боп. Сала менен де жаңа жұппасардан көрі сол жаңа дөбір ешіп сияқылды, бірақ сол жерде бірден алып, қайтадан өзіне басқадай қайталап, бұлай болса, бұлай болса десем, Жұматайдың күйін Секеннің ғана құқысы бар өзгертуге, жөндеуге деп жаңағы сөйтіп қоятын соны. Жан жағыма қарауға үлгермей көп, өз босағам, өзімнің іргем ғой деп. Асқақ келе жатушем, жермен емес, аспанменен жүргендей боп. Жұматайды жұрт Ләйлә Руға жазған жырларымен таныды. Шындығында Ләйлә оның жүрегінде өлеңімен қиялындаған еді. Жетісулық шайыр Алматыда бір топ жас ақынның басын қосты. Жұматай қағанатын құрды. Құрамында Әбубәкір Қайран, Есенғұл Жақыпбек, Бауыржан Жақып, Светқали Нұржан, Гүлнәр Салықбайсынды бір шоғыр талант иелері болған. Сол мектептен өткен қаламгерлер қазір қазақ поэзиясының шоқтығына айналды. Жұмекең бір күні қонаққа келді. Бәріміз өлең жазатындар сол үйге жиналдық. Жазушылар одағы олы өз алдына жұмыс істей берсін. Біз бір осы талантты Алматыдағы жас жігіттердің басын қосып, қағанат құрғым келеді. Мен өзім қаған болғым келеді. Ал оған Илхам деген екі орынбасары болады. Илхамдыққа біреуіне Мейірхан Ақдәулетті тағайындаймын, екіншісіне Әбубәкір Қайран деген ақынды тағайындаймын деді. Сөйтіп екеуі Илхам болды. Қалғанымыздың барлығымызды Ноян етіп қабылдады. Ноян. Жұматай Сағадиұлы 1945 жылы Талдықорғанға қарасты Елшікөлмес ауылында дүниеге келген. Ақынның шыназан шақырып қойған есімі Жұмағұл Шора. Ол еңбек жолын кітапқана меңгерушісі болып бастаған. Қазақ мемлекеттік университетін бітірген. Талдықорған облыстық Октябрь туы газетінде, облыстық радиода және Жалын баспасында поэзия бөлімінің редакторы. Қазақстан жазушылар одағында әдеби кеңесші болды. Жұматай ағамыздың жеке өз басы туралы айтсақ, өзінің түрі де өте көркем, мінезі де көркем азамат қой. Ешқашан асып тасуды білмейтін, бір тоға бір қалыпты мұртынан ғана жымиып отыратын сондай бір керемет адам болатын. Ортамызда ылғи ақындар болғаннан кейін барлығымызда сол негізінен сол Жұматай ағамызға қарап бой түсірдік. Сол кісіге қарап мынау әдеби орта туралы, мынау поэзия туралы пікірлерімізді қалыптастырдық деуге болады. Ақынның көзі тірісінде Саратан, Ләйлә, Шұғанақгүл төркіні деген үш жинағы жарық көрді. Кейін ол дүниеден өткен соң Көктемгі хаттар, Ләйлә, Кене жирен деген жыр жинақтары басылып шықты. Жұматай ақындық күйшілігінен бөлек суретші, атбегі тарихшы болатын. Медет Жұмабай, Жансая Биқұрман, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу телеарнасы. Елдегі карантинге байланысты жетісулық дзюдошылар бірнеше топқа бөлініп дайындық өткізіп жатыр. Олар күзде өтетін Қазақстан біріншілігі мен халықаралық турнирлерде топ жаруды көздеп отыр. Жаттығу уақыты аптасына 5 рет 1,5 сағатқа созылған. Азамат Нұқошов 12 жылдан бері дзюдомен кәсіби тұрғыда айналысып келеді. Биыл жасы 25-те. Түрлі деңгейде өткен жарыстардың жеңімпазы атанды. Әйтсе де 2013 жылы сол жақ көзінен ауыр жарақат алып, үлкен спорттан кетуге мәжбүр болды. Дегенмен одан көп уақыт өтпей жатып, мүмкіндігі шектеулі жандар арасында күресе бастады. Қазір ол Азия чемпионы атанып, әлем кубогының қола жүлдегері болды. Биыл қыста Қазақстан чемпиондығын жеңіп алды. Оның ендігі мақсаты Токио паралимпиада ойындарында топ жару. 2017 жылдан Қазақстан құрамасы командасындамын дзюдо күресінен. Осы көп жетістіктерге жеттім осы жылға дейін. Енді қойған мақсатым паралимпиада ойындарына жолдама алып, сөрде жеңімпаз аталу, Қазақстан туын көтеріп, жер білетіп
бәрі қазақ елін қуантып. Ол мен қолымнан келеді. Дзюдошылар қазір бірнеше топқа бөлініп, қаладағы спорт алаңдарында жалпы дене дайындығын өткізіп жатыр. Бірнеше жаттығуларды орындап күш қыздырады. Қауіпсіздік ережесі де қатаң сақталады дейді бапкерлер. Қазіргі уақытта жаттығуды 4-5 баладан бөліп-бөліп, әр уақытта таңертеңгі уақыт бар, күндізгі уақыт, кешкі уақытта 3 уақытпен балармен осындай алаңдарды істеп отырмыз. Үйлерінде отырып немесе сыртқа шығатын болса, арнайы өзі медициналық маскаларын тағып және өзіміздің дәрігерлерімізге аптасына бір рет спортшыларымыздан осы жаңағы індетке қарсы анализдерін алып отыр, тексерісіп отырып отыр. Ол жағын қадағалап отырмыз. Індет сейілсе, тамыз айының аяғында Талдықорғанда республикалық турнирді өткізу көзделген. Ал күз айларында Нұр Сұлтан қаласында Қазақстан чемпионаты ұйымдастырылмақ. Жерлестеріміздің басты мақсаты осы бәсекелерде командалық есепте жүлдегер атану. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қайта қауышамыз.